Қазақстанда сыбайлас жемқорлардан өндірілген қаражат есебінен 72 жаңа мектеп салынады. Осы мақсатта білім беру инфрақұрылымын қолдау қорынан 106 миллиард теңге бағытталмақ. Жалпы мемлекет басшысының тапсырмасымен құрылған қорға бүгінде 121 миллиард теңгеден астам қаржы түскен. Аймақтардың өтініштерін республикалық бюджет комиссиясы қарады. 94 миллиард теңгеге 85 мың орындық 69 мектептің құрылысын аяқтау мақұлданған. Бұған қоса жалпы құны 12 миллиард теңгені құраған 3 жаңа білім беру ошағының іргесін қалау көзделіп отыр. Айта кетейік, сапалы білім беру жүйесін құру тақырыбын Қасым-Жомарт Тоқаев былтыр өз жолдауында қозғаған болатын. Президент оқушыларды оқыту үшін қолайлы жағдай жасауды тапсырды. Премьер-министр Алихан Смаилов подписал постановление правительства. Премьер-министр Алихан Смаилов сыбайлас жемқорлыққа қарсы соттардың нәтижесінде мемлекет игілігіне түсетін қаражатты мектеп салуға беру тетігі бекітілген үкімет қаулысына қол қойды. Мемлекет басшысы былтыр қыркүйек айында Қазақстан халқына жолдауында осындай тапсырма берген болатын. Осы мақсатта елімізде білім беру инфрақұрылымын қолдау қоры құрылды. Қосымша қаржыландыру апатты мектептер, үш ауысымда оқыту және оқушы орындарының жетіспеушілігі мәселелерін шешуге септеседі. Учебных мест.